Қазақ хандары топтамасы. Жәнібек хан 1628-1643 жылдары билік құрған. Алайда Жәнібек хан тағында берік отыра алмады. Үнемі болатын ішкі талас тартыс, жоңғар ойраттардың шабуылдары Қазақ хандығын әлсіретті. Осының кесірінен халық наразы болып, сұлтандар арасында билік үшін талас басталды. Бұл таласта Жәнібектің туған інісі Жәңгір жеңіп, сұлтандар толқуын басып, халық қолдауына ие болды. Бірақ ағасын құрметтеп, билікті ресми түрде Жәнібектің атында қалдырды. Істеген ұлы істері болмай, інісінің көлеңкесінде қалып қойған Жәнібекті көпшілік мойындамады.